Сәлеметсіздер ме тыңдаушылар? Тақырып экологиялық із және тұрақты даму. 11 сынып географиясы. Тұрақты дамудың маңызды аспектілері. Ол таза қоршаған орта, тұрақты биосфера, азық-түлік, минералды ресурстар, су және тағы басқа ресурстарды сақтау және биологиялық алуан түрлілікті сақтау болып табылады. Тұрақты дамудың шегінен шығуы дегеніміз не? Алдымен тұрақты даму анықтамасын беріп алайық. Тұрақты даму қазіргі ұрпақтың қоршаған ортаның экологиялық сапасы мен қасиеттерін сақтай отырып, өздерінің өмір сүру сапасын қанағаттандыру және мұндай мүмкіндікті болашақ ұрпаққа да қалдырылуы қарастырылатын даму моделі. Тұрақты дамудың шектен шығуы адамзат қоғамының жалпы рұқсат етілген шеңберден шығып кеткендігін білдіреді. Бұл аумақтың сыйымдылық қабілетінің, экожүйелер әлеуетінің, экологиялық жағдайының шегі. Яғни, қоршаған ортаға түсетін жүктеме осы шекке жеткенде тұрақты даму моделінің, яғни экологиялық, экономикалық, әлеуметтік, тағы басқа өміршеңдігіне қауіп төндіреді. Бұндай үдерістер жергілікті және аймақтық деңгейде қатты байқалады. Онда экологиялық жүктеме тұрақтылықтың жергілікті және аймақтық шегінен асып түседі. Экологиялық тұрақтылықтың шектен шығу көріністері төмендегідей. Ол атмосфераға бөлінген ластаушы заттардың көп болуы, топырақтың тозуы, жел мен су эрозияларына төзімділігінің төмендеуі, озон қабатының жұқаруы, биологиялық ресурстардың азаюын айтады. Одан басқа да себептер табиғаттың бұзылуымен көрінуі мүмкін. Экологиялық із аталған барлық осы мәселелерден кейін пайда болды. Осы экологиялық із тұжырымдамасын 1990 жылы Матис және Уильям Рис жасаған. Жыл сайын Global Footprint Network халықаралық ұйымы осы көрсеткішпен есеп береді. Экологиялық із көрсеткіштері. Адам тұтынатын дәнді дақылдарды өсіруге арналған егістік алқабының көлемі, мал шаруашылығына арналған жайылымдардың ауданы, ағаш сүрегі және қағаз өндіруге арналған орманның ауданы, балық және теңіз өнімдерін өндіруге арналған теңіздің ауданы, тұрғын үй және инфрақұрылымға арналған аудан, энергияны жан басына тұтыну кезінде пайда болатын көмірқышқыл газы шығарындысын абсорбциялауға қажетті орманның ауданы. Осы жоғарыда аталған көрсеткіштер экологиялық із анықтамасын беруге өз көмегін тигізеді. Экологиялық іздің құрам бөліктері. Олар көміртек ізі, жайылым, орман, балық аулау аймағы, жыртылатын жер, құрылыс жүргізетін жерлер, міне осылардың барлығы құрам бөліктеріне кіреді. Экологиялық із ғаламшардың қай жерінде орналасқанына қарамастан осы аудандардың қосындысымен сипатталады. Экологиялық із ресурстар мен қалдықтардың ағынын анықтау арқылы есептелінеді. Экологиялық із дамыған елдерде орташа тұтынушының экологиялық ізі табысы төмен елдермен салыстырғанда 4 есе артық екен. Ал қазіргі уақытта жер шары халқы өз қажеттілігі үшін 1,5 ғаламшардың эквивалентін пайдалануда. Яғни, біз ресурстарды қалпына келуінен 1,5 есе артық тұтынамыз. Біріккен Араб Әмірлігі және ақш халқының орташа экологиялық ізі 4,5 ғаламшарды құрайды екен. Жалпы экологиялық із мақсаттарының бірі ол адам іс-әрекеті мен табиғи ырғақтың үздіксіз екенін дәлелдеу. Жыл сайын табиғатқа әсер ету артып келе жатқанын бәріміз білеміз. Қоршаған орта өсіп келе жатқан антропогендік жүктемені көтере алмауда. Табиғат қолайлы жағдайларда ғана өз ресурстарын белгілі бір қарқынмен қалпына келтіруі мүмкін. Адамзат жыл сайын табиғат ресурстарын шамадан тыс пайдаланып, табиғаттың өздігінен қалпына келуіне мүмкіндік берер емес. Сондықтан нақты шаралар осы жүзеге асырылып, адамдар одан хабардар болуы керек және экологиялық іздің маңыздылығын түсінуі қажет. Жан басына шаққанда ең жоғары экологиялық із бар елдер. Олар бірінші Біріккен Араб Әмірлігі, екінші Катар, үшінші Дания, төртінші Бельгия, бесінші ақш, алтыншы Эстония, жетінші Канада, сегізінші Австралия, тоғызыншы Ирландия екен. Бұл елдерде экологиялық ізі өте жоғары көрсеткіш берген елдер. Көптеген елдер
экологиялық ізді негізінен жылыжайлық газдардың шығарындысы мен егіншілікке және ормандарды кесуге байланысты қоршаған ортаға тигізетін зиянымен есептейді. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымына кіретін елдерге әлемдік экологиялық іздің 40% тиесілі. БРИКС Бразилия, Ресей, Үндістан, Қытай және ОАР елдері жан басына шаққандағы көрсеткіш бойынша бай елдерден артта қалуда. Яғни экологиялық із көрсеткіші бұл елдерде төмен. Ал енді дүниежүзінің жекелеген елдерінің экологиялық із көрсеткішіне тоқталайық. ақш-та 5,2 ғаламшар, Ұлыбританияда 3,2 ғаламшар, Францияда 3 ғаламшар, Германияда 2,5 ғаламшар, Ресейде 2,3 ғаламшар, Бразилияда 1,2 ғаламшар, Мавританияда, Қытайда 1 ғаламшар, Үндістан мен Малавида 1,2 ғаламшар ғана екен. Экологиялық іздің эквиваленті ғаламшар деп аталады. Экологиялық із және тұрақты даму тақырыбы географиядағы қазіргі уақыттағы ең маңызды тақырып болып саналады. Сондықтан бұл тақырыпты ұмытпай, нақты көрсеткіштерді жазып алып есте сақтаңыздар. Ал тыңдаушылар, осы видеоға лайк басып, тіркеліп, жақсы комментарий жазып кетіңіздер. Сәттілік.